Алты бақан, асық ату, қазақ күресі, ұлттық киімдегі қыз-жігіттер, театрландырылған көрініс. Жақсылықтар облыстан келген арнайы делегацияны осындай сән-салтанатпен қарсы алды. Алдымен келген қонақтарға балғамыз бен ыстық бауырсақ ұсынылды. Жақсауданнан көрмеге 11 шебер қатысты, соның бірі Бақтияр Белгібаев, ол Запорожье ауылынан арнайы келген зергер күмістен түрлі бұйым жасайды. Бір қызығы, әр жасаған жұмысының символикалық мәні бар. Вот этот бес білезік. Бұл бес білезік. Әйел адамдар мұны тек тамақ жасағанда киеді. Қолында бес білезігі болмаған әйелдің қолынан бұрын ешкім нәр татпаған. Мен істеген бес білезіктің өзіндік мәні бар. Ортасындағы мынау жас отбасы. Екі шетіндегі салпыншақтар олардың ата-анасы. Ал бұл олардың жолдары. Міне осы жердегі шаңырақ астында олар күн кешкен. Өмір сүріп болғасын осы бір жолмен олардың барлығы көк аспанға кеткен деседі. Ал бұл балалар шығармашылығы үйінің жас шеберлері жасаған бұйымдар. Облыстан келген қазылар алқасына балалардың жұмысын Эльза Гельзу таныстырды. Ол жас шеберлердің мұғалімі. Жалпы көрмеде өрендердің 20-ға жоқ жұмысы көрініс тапқан. Работы наши очень многогранные. Біз әртүрлі жұмыстар жасаймыз, соған сәйкес түрлі материалдар қолданамыз. Оның ішінде металл, былғары, ферт, атлас та бар. Мәселен, осы жұмысқа тоқталсам, өткен жылы жасалған болатын. Гауһартас Тұрсынбекова деген шәкіртімнің еңбегі. Ол осы идеяны өзі ойлап тапты. Мұндай интернетте де жоқ, ұлттық нақышта жасадық. Абай бар, қобы және домбыра бейнеленген. Ал шараға арнайы қатысқан аудан әкімі Бауыржан Малғаждаров көрмедегі жәдігерлермен танысып өзінің жоғары бағасын берді. Сондай-ақ оларға шығармашылық табыс тілеп алғысын жеткізді. Халқымыздың рухани құндылықтарын көтеріп отырған рухани жаңғыру бағдарламасына биыл 4 жыл. Сонымен қатар ең бастысы Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алып егеменді ел болғанына 30 жыл толғалы отыр. Осы елеулі оқиғалар аясында ұйымдастырылған көрме жақсы жерінде дарынды азаматтарды жинап отыр. Рухани құндылықтарды насихаттау жолындағы істеріңізге алғыс білдіремін. Бұл енді әрмен қарай жалғасады, әрмен қарай шортанды Ақкөл ауданына барамыз, Жарғайың ауданы, Көкше келеді, содан енді мынау шілде айында жалпы облыс бойынша қорытынды үлкен көрме өткізіледі. Көрме қорытындысы бойынша жүлделі үшінші орынды Арзу Исламова місет тұтты. Ал екінші орынға балалар шығармашылық үйінің өрендері жайғасты. Жүлделі бірінші орынды сөзсіз Бақтияр Белгібаев қан жығалады. Енді шебер облыстық кезеңге аудан намысын қорғайтын болады. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.